Сәлеметсіңдер ме, қымбатты оқушылар? Біздің бүгінгі өтетін тақырыбымыз жасуша мембранасымен байланысты. Біздің тақырыбымыз жасуша мембранасының құрылысы, қасиеттері, мембрананың сұйық мозаикалық моделі деп аталады. Біздің білім қоржынымызда не бар? Біз 9-шы сыныпта жасушада заттардың тасымалын өткенбіз. Сонда заттардың тасымалы мембрана арқылы өткен кезде біз нені білетін едік? Ол дегеніміз ұсақ иондалмаған заттар, мысал үшін оттек, азот мембрана арқылы тез өтеді, биқабат арқылы. Ал калий немесе ауыр зарядталған иондар, калий иондары, олар өту үшін нәруыз керек, нәруыз каналдары керек дегенді біз білеміз. Ал енді біз жасушаның, жануар жасушасы, өсімдік жасушасының мембраналары әртүрлі болатынын білеміз. Өсімдік жасушасының мембранасы целлюлозадан тұратын, ал жануар жасушасының сыртқы мембранасы ол өте иілгіш болатын, эластикалық болатын, және оның беткі бетін гликокаликс деп аталатын біз білеміз өткен тақырыптардан, сабақтардан. Ал енді бүгінгі біздің өтетіміз осыны біз ашып қарастырайық. Мынау тұрған, суретте тұрған не бұл? Бұл жасуша мембранасы. Жасуша мембранасын биқабат дейді. Неге? Себебі бұлар екі фосфолипид қабаттарынан тұрады. Фосфолипид дегеніміз не? Фосфолипид дегеніміз құрамында фосфаты бар липидтер деген сөз. Мұна формулаға қараңдаршы. Мұна жерде міне осы мынаны көріп тұрсаңдар, мына бірінші бөлімді. Бұл фосфаты бар басы фосфолипидтің, мына фосфолипид молекуласы, соның мына фосфатты басы, мына көріп тұрғандарың. Ал мына жерде бұлар міне басы дөңгелек, көріп тұрсыңдар ма, домалақ. Бұл фосфатты басы деп аталады. Бұл фосфатты басында бұл гидрофилді. Фосфатты басы қандай болады балар? Гидрофилді болады. Гидрофилді. Гидрофилді дегеніміз не? Липидтердің барлық ортақ қасиеті, олар судан қорқады, суда ерімейді. Бұл қасиетті гидрофобтылығы деп атаймыз. Гидрофилді дегеніміз суды жақсы көреді деген сөз. Сонда суды өткізеді, суды тартады, сондықтан бұның басын гидрофилді басы деп атайды. Ал құйрыққа қараңдаршы балар. Құйрыққа қарайық. Құйрыққа қарасақ, бұларда заряд жоқ балар. Заряд жоқ. Бұлар полярлы емес. Сондықтан бұлар гидрофобты. Бұлар қаныққан және қанықпаған май қышқылдарынан тұратын көмірсутек құйрықтары болады. Міне көмірсутекті құйрықтары. Бұлар гидрофобты. Сонымен бұның басы гидрофилді. Ал құйрығы гидрофобты. Сонымен мынау тұрған фосфолипид молекуласы дейік, басында ол фосфат тобы бар, бұлар басы гидрофилді. Міне. Ал құйрықтары гидрофобты. Мына жерде сарымен көрсетіп тұр, міне сары түспен көрсетіп тұрған ол гидрофобты құйрықтары болып табылады. Бұларда заряды жоқ, полярлы емес, суға тартылмайды, сондықтан гидрофобты дейді. Ал гидрофилді ол зарядталған. Енді міне мынау жасушаның суреті, мембранасының суреті. Фосфолипид қабаты бірінші қабат, мынау екінші қабат, сондықтан биқабат балар, биқабат. Енді қарайық. Мынау тұрған не? Бұл кейбір кезде бұл биқабатты тесіп өтетін, немесе еніп тұратын біз нәруыздарды көреміз. Мынаны фосфолипид дейік, жазып қояйық, мына фосфолипид қабаты. Мынау басындағы гидрофилді. Құйрықтары гидрофобты.
Ал енді мынау нәруыздарды көріп тұрмыз. Қараңдаршы, мыналар нелер бұлар? Бұлар нәруыздар. Бағана айттым, жасуша мембранасының заттардың тасымалына көмектесетін олар нәруыздар, нәруыз каналдары дедім. Бұл нәруыздарды трансмембраналық нәруыздар деп атайды. Былайша айтқан кезде интегралды нәруыздардың бір тобы, трансмембраналық нәруыз дегеніміз интегралды нәруыздардың бір тобы. Ал енді мынаған қарайық. Бұл да нәруыз балар. Бұл да нәруіз. Бірақ қарап тұрсаңдар, бұл бек қабаттың бір ғана қабатымен ғана әрекеттесіп тұр. Қараңдаршы, мыналар тесіп тұр, ал мынау бір ғана қабатымен әрекеттесіп тұр. Бұны перифериялық нәруыздар деп атайды. Перифериялық нәруыздар. Ал енді мына құрылымға қараңдар. Мына отырған не деп ойлайсыңдар? Бұл құрылым балар, бұл гликолипид. Гликолипид. Гликолипид бұл жақсы орналасады мембранада. Жаңағы бейқабатта. Неге? Себебі олардың гидрофобты құйрықтар бар. Қараңдаршы, екі құйрығын. Гидрофобты құйрықтар бар. Сондықтан фосфолипидтің құйрықтармен құйрықтардың арасына өзінің құйрығын ол жібере алады. Бұлар гликолипидтер. Ал мынау антенна сияқты, міне, мынау антенна сияқты тұрғандар, бұлар олигосахаридтер. Бұлайша айтқан кезде олигосахаридтер бар, және бұлар тағы да мынау антенна сияқтылар. Тағы бұл жерде гликопротеиндер бар. Мынау тұрған гликопротеин. Гликопротеин. Мыналар олигосахаридтер. Сонымен біз нені көрдік? Біз нені талдадық? Біз жасушаның б қабатының екі қабат фосфолипид қабатын талдап отырмыз. Жасушаның мембранасын талдап отырмыз. Енді осы жасушаның мембранасының сұйық мозаикалық моделі бар. Ол сұйық мозаикалық модельді ең бірінші 1972 жылы Сингермен Никольсон енгізген, яғни ашқан. Сондықтан бұны мембрананың сұйық мозаикалық моделі деп атайды. Неге бұлай атаймыз? Тағы да бір нәрсені ұмытып тұрмын балар. Мына жерде мына екі осы құйрықтардың арасында холестерол болады. Холестерол болады. Енді сұйық мозаикалық модельге керек. Неге сұйық мозаикалық модель дейді? Себебі мынау тұрған мембрана бұл сұйық фосфолипидтер. Ол сұйық фосфолипидтерде мынау нәруыздар қозғалып жүреді балар. Мозаика дегеніміз не? Мозаика дегеніміз әртүрлі түстен түзілген компоненттердің жиынтығын мозаика дейді. Міне қаншама компоненттер көріп тұрсыңдар ғой, осылардың жиынтығы болғандықтан бұны мозаика дейді. Модельді мозаикалық модель деп атайды. Сонда бұл мембрананың сұйықтық мозаикасында мына нәруыздар жүзіп жүреді. Сұйық мозаика фосфолипидтер, яғни олар сұйық болады. Оларда мына нәруыздар орнын қозғалта алады. Егер де мен нәруызда біреуін алып тастайтын болсам, мына фосфолипидтер ол орнын тез толтыра алады. Бұлайша айтқан кезде латералды бүйірлік бағытта қозғалады деген сөз. Латералды. Ол дегеніміз бүйірлік бағытта олар қозғала алады деген сөз. Сонда бұл бейқабат
яғни фосфолипид қабаты сұйық болады. Мына холестерол ол беріктік, иілгіштік қасиет береді. Әсіресе суық жерлерде тіршілік ететін ағзалардың, жасушалардың қатып қалмауына көмектеседі. Сондықтан біздің клеткамыз, яғни жасушамыз жыртылмайды. Осы холестеролға байланысты. Міне балар, бүгінгі біздің тақырыбымыз қандай еді? Фосфолипид қабаты, жасуша мембранасының құрылымы, оның биқабаты, фосфолипид қабаты, оның нәруыздарымен танысу және оның сұйық мозаикалық моделін көру болған. Сұйық мозаикалық модель сонда оның тұжырымы ол мембрана сұйық болады. Және естеріңде болса, мына құйрықтары қаныққан және қанықпаған май қышқылдарынан тұратын еді ғой. Сонда қанықпаған май қышқылдары көп болатын болса, ол мембрананың сұйықтығы одан сайын арта түседі деген сөз. Яғни сұйық бола түседі деген сөз. Міне балар, бүгінгі біздің сабағымыз осымен бітті. Біз бүгін жасуша мембранасының құрылымымен таныстық. Сендерге түсінікті деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.